в городе Кокштау проводится областной слет юных спасателей. Сильнейшие команды из регионов Акмолинской области прибыли для участия в данном слете. Слет состоит из 7 этапов. Первый этап – это визитная карточка, где дети представляют свой регион, из которого они прибыли. Второй этап – это стенгазета. Также у них выпало задание показать виды чрезвычайной ситуации, все какие случаются в Акмолинской области. В данный момент проходит этот вид соревнований. Третий этап – это будет у нас оказание первой медицинской помощи врачебной. Также этапы состоят у нас соревнования из боевого развертывания и пожарной эстафеты, наводной акватории и переправа. Вот. Все дети в каждом районе, в городе по Акмолинской области провели эти соревнования. Сильнейшие команды, которые выиграли, приехали на областной слет. Сәлеметсіз дерме, бүгін біз облыстық слет жас құтқарушылар деген жарыста қатысып жатырмыз. Жарыс өте керемет деңгейде өтіп жатыр. Дәл қазір біз балармен бірге газет салып болдық. Өздеріңіз қарап тұрғандай, әр командада өте қызықты, әрі жарқын түрде салынып тұр. Қазір бір-бірден барлығымыз қорғайын деп жатырмыз. Барлығына сәттілік тілеймін. Жарыс керемет деңгейде өтіп жатыр. Рахмет. Қайырлы күн. Мен Қазымбек ұлан. Мен Жақсалының нөмір бірінші жалпы орта білім беретін мектебінің оқушысымын. Біз ауданымызбен, яғни Жақса ауданымен жас құтқарушылар сайысына қатысып отырмыз. Яғни мана таңертеңгі уақытта бірінші кезегіміз визитная карточка кезеңі өтті. Енді келесі кезегіміз, яғни газет журнал қалқаны кезеңі. Яғни көріп тұрғандарыңызды біз тобымызбен суретімізді салдық. Негізі жарыс өте керемет деңгейде өтіп жатыр. Әрі қарай осылай керемет деңгейде жалғасады деген үміттеміз. Сенімдімін. Сіз өлең айтасыз ба? Мен негізі өзім осы өлең айтамын. Облыстық республикалық байқауларға шығып орындар алып жүрмін. Команда поддерживай. Жайлау түкті кілем, көк кілем, көк кілемде көп аунаймын, көк кілем. Айдыңынан сипап өткен самалды, қазағымның алақаны деп білем. Қайда жүрсем ата мекен, көкейімде жатады екен. Күннің өзі ұясына қимай оны батады екен. Көп-көп рахмет.